Жас маман ауылға қарай бас қадам. Дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры акционерлік қоғамының көмегімен 2014 жылы өңіріміздегі жас қызметкерлерге баспана алуға 161 займ берілді. Жалпы аталған бағдарламаның көмегіне білім, агроөнеркәсіп, денсаулық сақтау және әлеуметтік салада қызмет ететін жастар жүгіне алады. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Жоғары оқу орнын тәмамдағаннан кейін жас мамандардың алдынан жұмысқа тұру мәселесі кесе көлденең шығатыны жасырын емес. 2013 жылы Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетін тәмамдаған Инара Қажиева да осындай қиындыққа жолыққан. Бұл жерде жас маманға дипломмен ауылға бағдарламасы көмекке келеді. Бүгінде ол Қызылжар ауданының Бескөл орта мектеп гимназиясында бастауыш сынып оқушыларын білім нәрімен сусындатып жүр. Работа нравится. Мне қызметімді бастағалы екінші оқу жылда аяғына жетіп қалды. Менің жұмысым өзіме өте ұнайды. Балаларды да жақсы көремін. Бүгінгі таңда сыныпында 24 шәкірт тәлім алуда. Биыл бастауыш сыныпта оқитын балғындардың саны 100-ге дейін артты. Инара Қажиеваға дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша тұрғын үй алуға бюджеттік несие түрінде қолдау көрсетілді. Жас мұғалім Қызылжар ауданының Бескөл ауылында 2 бөлмелі пәтер сатып алған. В рамках программы с дипломом в село государство. Дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша мемлекет жас мамандарға тұрғын үйді емдену үшін бюджеттік несие ретінде көмегін тигізуде. Қазіргі таңда бұл істі ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры акционерлік қоғамы қолға алды. Аталған бағдарлама аясында 2014 жылы облысымызда 386 миллион 233 мың 962 теңгенің 161 займы берілді. Дипломмен ауылға бағдарламасына білім, агроөнеркәсіп, денсаулық сақтау және әлеуметтік салада қызмет ететін жастар жүгіне алады. Сонымен қатар жас мамандардың аталған салада еңбек өтілі 3 жылдан кем болмау керек. Сағыныш Марқашева, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.